Қоғамдық келісім кеңесі өңірдегі қайырымдылық шараларын ұйымдастыру, медиация, қоғамдық бақылау жүйесін дамытуға бағытталған ұйым ретінде өз қызметін атқарып келеді. Қазіргі таңда облыс бойынша 300-ге тарта кеңес құрылған. Биыл елді мекендердегі әлеуметтік мәселелерді шешу мен ел президентінің саясатын түсіндіру мақсатында 640-тан астам іс-шара жүзеге асырылды. 22-ші жыл мәресіне жетіп қалды ғой. Өте көп шаралар атқарылды. Сонау қаңтардан бастап сол жаңа қоғамдық келісім кеңесі мүшелерінің атқарған шаруасы, халық арасында жүргізген түсіндіру жұмыстары, жалпы мынау президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың саясатын түсіндіру мәселелері терең жолға қойды десем еш артықтық жоқ. Өйткені енді жалпы идеология мәселесінде бұл қай сала болмасын атқарған шаруа еш уақытта іссіз кетпейді. Биыл қоғамдық келісімнің құрылғанына 10 жыл. Бүгінгі таңда 2000-ға жуық мүшесі бар. Әр аудандағы және жергілікті жердегі ұйым мүшесі қоғам ішінде туындаған мәселелерді дереу шешуге әрекет етуде. Біз де өз тарапымыздан ауданымызда айтарлықтай осы уақытқа дейін жұмыс жүргізіп келдік. Оның ішінде мына медиация мәселелері бойынша адамдар арасындағы жаңағы спорларды жаңағыдай шешу деген сияқты қайырымдылық шаралары үлкен деген адамдарға, халыққа пайда келетін көптеген іс-шаралар өз мәресіне жетті, орындалды. Бір аудан ішінде айрандай үйіп отқан халық біріксе, бірлік болған жерде тірлік бар дегендей бірігіп, сондай бір идеяның ортасында ортақтасып, осындай керемет нәтижелерге жетіп жатқаны әрине нұр үстіне нұр. Жиын барысында мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Қазақстан халқы Ақмола ассамблеясының жанынан ақсақалдар кеңесінің құрылатыны айтылды. Бүгін оның жобасы бекітілді. Анна Рахымжан, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.